Бүгін сіздермен талдаудың екінші партымен жалғастыратын боламыз. Так, біріншіден сіздерге қысқаша айтып кететін нәрсе, то, что бізде, то есть сұрап жатырған, ну, то есть маған WhatsApp-қа жазып, Телеграмға жазып, Инстаграмға и так далее жазып жатсыздар. Курстар туралы қазіргі кезде бізде қандай, ну, всегда бар нәрсе, ол бізде доступ ашу. Бізде дайын менде, то есть получается дайын видеолар бар. Естеріңізде бар болса, мен, ну, то есть, может, вообще таныстыру видеосынан 2016 жылдан бастап сабақ беріп келе жатырмын. 2019-дан бастап именно ұбт саласында уже 5 жыл тәжірибем бар, и сол уақыт арасында сіздерге видео түсірген болатынмын, дайын тақырыптарға байланысты. Яғни бұл видеоның басқа курстардан ерекшелігі, то есть бұл нәрселерді сіздер басқа курстарда просто тақырып қана түсіндіріп қоя салатын болсақ, то есть тақырып түсіндіруде задание и так далее береді ғой, енді ол нұсқа талдау деген ол бөлек нәрсе. Ал бізде, то есть менде бар нәрсе ол то, что нұсқа талдау мен тақырыпты қосып нәрсе жасадым. Себебі мысалға айтатын болсақ, complete object па, complete objectке байланысты бұрыннан келе жатқан базадағы сұрақтардың барлығын талқылап, и соны барлық сұрақтарды жинаймыз. Осы тақырып бойынша тақырыптарды жинаймыз да, и соларды талқылап, қалай форматта келеді, то есть әртүрлі форматтарда. И плюс оны тест жасап, то есть тест жасап қорытындылау. То есть тест жасайтын боласыздар Google Forms'та. Осылай форматта жасадым, и осы сұрақ, осы 25 тақырыптардың, 25 деген әрқайсысына қарасаңыз, кейбіреулердің 2 тақырып қой, 200 деген сияқты. Вот осы тақырыптардың барлығына осындай бізде форматта, яғни нұсқа талдау, бір тақырыпты аламыз да нұсқа талдаймыз, и оларға тест жасаған. И подарок ретінде осы видеолар бар бізде дополнительно, то есть төбенің әрбір формуласы, әрбір 12 шақырт деген сияқты барлық видеолар бар. И плюс бұлардан бөлек сіздерге 200-ден астам видеолар бар, PDF форматта, Word, видеолар бар, получается, и плюс сіздерге сөзді қорға, яғни PDF форматта, Word форматта, бұрында келген сөздердің барлығы, phrasal verbs, тағы да не керек, в общем, идиома, барлығы бар, короче, вот синоним, антоним дегендердің барлығы түсіндірілген, солардың барлығы, 200-ден астам видеолар барлығы бар, вот соларды, еще нұсқа талдау сұрақтары, в общем, бәрі бар. Сіздер соны ала аласыздар, бір жыл бойы доступ ашылатын болады сіздерге, то есть плюс, наверное, и өте жақсы оқыған, жақсы результатқа көрсеткен оқушыларға спикингнің видеосын тегін беретін боламын. Негізінен оның өзі 30 мыңнан басталады. И сіздерге сол нәрсенің барлығын спикингде отырғанбыз, яғни университетке дайындық и IELTS-қа дайындық деген сияқты видеолардың барлығы в подарок. Вот. Бұл негізінен бағасы 2024 жылға ол 21.600 теңге бір жылға. То есть ай сайын төлемейсіз, ол 21.600-да бір жылға, то есть бір ақ рет төлем жасайсыздар, бір жылға осы бүкіл нәрселерді алатын боласыздар. Поэтому пишите. Ал негізінен жыл сайын, мысалға 2025-те 15%-ға, 20%-ға ма өседі, әрбір, то есть инфляцияның құнына байланысты. Қазір 21.600 болатын болса, көбейтеміз еще 2%, то есть бізде болады 25.920 теңге. Вот, так что вот. Так, енді біз алдында тақырыптарда бұларды айтқан болатынбыз. Бірінші партын сол жақтан көре аласыздар. Қазір біз текстке байланысты жұмыс жасаймыз. И соның ішінде еще тексттің қалай талдау керек, то есть логикасы түсіндіру, техникасы бар еще оның нәрседе. Вот, сол имейте в виду. Так, енді біз тестқа байланысты айтып кететін болсақ, ең бірінші тестті атламастан бұрын тексттің бәрін оқып отырудың қажеті жоқ. Негізінен ол IELTS-та да барлық жерде текст берілетін болса, сіз бұның бәрін 2 сағат оқып отырмайсыздар. Имейте в виду, білмеймін кім қалай айтады сіздерге, бірақ өзімнің жеке опытымнан и плюс вообще уақыт кетірмес үшін оқып отырмаңыздар 2 сағат, в общем. Сұрақты қойсыздар, сұрақ керек, сосын артқа көшесіздер, сұрақ қойып, даже артқа көшесіздер, бұл самый, оңай техника. The myth about дан келетін бір нәрсе, Icarus shows people used reliable means of transport in the past. Миф туралы, короче, мына и дан келетін адамның атын іздеп тауып аламыз бірінші. Так, вот, long көзбен жүгіртесіздер, в общем. екі адам аты тұр, вот. Видите, қалған жерлерде скорее жоқ. Именно сол жерде ғана бар. Значит, текстің басында деген сөз.
People used a reliable means of transport in the past. Яғни reliable деп отырмыз, сенімді транспорт түрін қолданды бұрындары. Өткенде, да, бұрындары. A true story about flight. Флайттың негізгі, реальный историясы, миф деген, миф деп отырғанымыз бізде миф қой, то есть нереальный случай деп отырғанымыз, то есть окей, бірақ сонда да бұл реальный случайды қолданды, то есть flight деп отырғанымыз ұшу туралы, рейс туралы, реальная история дейді. That people hadn't dreamed of flight. Бұрында ойламады адамдар даже рейс ұшу туралы. How long people have thought about flying. То есть, қаншалықты ұзақ ойлады. Соншалықты ұзақ ойланды. Қаншалықты ұзақ ойланды flying туралы деген нәрсе. Так, давайте енді оқимыз. Long before modern science made it possible, people had dreamt of what? People had dreamt of flight. Наоборот, ойлады дейді. Ал мына жерде ойламады деп тұр ғой, бұл дұрыс емес сондықтан да. Of transport thousands of years ago, Z and I attempted to escape imprisonment on Crete using wings made of feathers and wax, but poor Icarus came to a tragic end when he flew too close to the sun and his wings fell to pieces. The story only a myth, yet it demonstrates how powerful the idea of flight has always been in our imaginations. Вот is myth туралы, вот, знаете, myth about them shows its story is only myth, яғни true story емес, B мен C дұрыс емес. И A туралы вообще айтылмайды, мен reliable ма, not reliable ма айтылып отқан жоқ, сондықтан да вот the story is only a myth, yet it demonstrates how powerful the idea of flight has always been in our imagination. Always, қаншалықты ұзақ бұрыннан бері, яғни идея болды. Сондықтан да бізде жауабы D болады. How long people have thought about flying. Қалғандары бізде дұрыс емес, екеуі дұрыс емес, то есть бізде reliable, not reliable вообще берілмеген, not given. Так, келесі. The same meaning. Бірдей meaning табыңыз. Смотрите, same деп отырғанымыз бізде бірдей meaning. Бұны ана текстің ішінен іздеудің қажет жоқ. Кейбір нәрселер тексттен 2 сағат іздеп отырмаңыздар. Okay? The beginning of jet age was mid-1950s. Beginning деп отырғанымыз басы. Қайда, ручкам қайда? Вот. Мынау деп отырғанымыз бізде басы. Қайда? Мынаның басы, jet age-дің басы, mid 1950-дің ортасы. Да? Так, mid 50 was the end емес бұл, басы деп тұр ғой, дұрыс емес. The people have traveled by air since the middle of 1950s decade. Қазір көрейік. The mid was the start of ship flights for people. Nope. То есть ship емес па тұрған жоқ. People have used airlines since the year 1950. Бұл жерде 1950-дің ортасы деп тұр ғой, middle. Сонда да бізде жауабы B болады. Сонда D жауабы бізде дұрыс емес. Неге? Өйткені 1950s болу керек. Ортасы middle. То есть 1950-ден бастап, ал бізде ортасынан бастап, 1950 жылдардың ортасынан, поэтому middle деп отырамыз, mid деп отырамыз, одно и то же. People have traveled by air since the middle of 1950s decade. Жауабы B. Надеюсь, түсінікті, иә? Beginning, jet age деп отырамыз, jet деп отырамыз тоже. Мына жерде қателеспесем айтылған jet age. Бұл just age, вот beginning was commercial airline, airline'ның аты. Яғни сол жерден бастап started to take people to their destinations. Сол уақыттан басталды. Көрдіңіз, на всякий случай, мына жерде қарасаңыздар болады. То есть осы жерден басталды. Jet age деп отырамыз бізде мысалы бар. Air Астана деген сияқты аты. Сол жерден бастап тасый бастады. Вот. People have traveled since the middle of each of the decade. Келесі. At the start of jet ages, одно и то же, да? Неме? Сейчас, секунду. Сайтын сұрақтар екен. Өзгермей жатыр. Sorry. Почему өзгермейді? Бұл өзгерді. Вот meaning осы жерде, значит, осы жерден іздеу керек деген сөз. Мына жерден іздеу керек. At the start of jet ages, people have traveled at the speed that nobody had imagined. Ешкім прям жесткий спидпен, жоғары жылдамдықпен ұшты. Flew jumbo jets.
Jumbo jetspен ұшты дейді. Jumbo jetsin ішінде. It took a few hours to get from Europe to the USA. Еуропадан USA-ға дейін аз-ақ уақыт алды. Expensive болды дейді. Expensive болған нәрсе available, доступны болды адамдарға. At the start of the jet ages, when commercial companies started to take people to their destinations at a speed no one had thought possible before. То есть ешкім ойламайтындай жылдамдықпен ұшты дейді ғой, бұрында ойламағандай. Значит, people traveled at a speed that nobody had imagined. То есть одно и то же, но басқаша не беріп тұр, қалай? Сөзбен, окей? Синонимді сөздермен. Now, transatlantic flight meant that instead of taking weeks to get from the Europe to USA, the journey only took a few hours. Journey only took a few hours. Бір аптаның орнына Еуропадан USA-ға жеткенге дейін бірнеше сағаттың ішінде жетті. Бірақ бұл сізге transatlantic flight туралы айтылып тұр. Бірінші сөйлем емес, transatlantic ол басқа нәрсе туралы айтып тұр, бөлек. Сонда да бұл жауабы сізде мынау дұрыс болады. The people traveled at a speed. Мына жерде бізде осы екінші сөйлем ол transatlantic flight туралы айтып тұр. People flew in туралы айтылмаған. Expensive, в общем, бұл жоқ. Келесі сөйлем. Келесі сұрақ. Correct ending, дұрыс сөйлемді аяқтаңыз. Finally, the author mentions that the progress made in air has severe penalties for our environment, isn't possible without financial contribution, means the journey only took a few hours, becomes safe for the environment and for people. Text. The only thing remembering, finally, деп тұрған соңғы нәрсені істейміз ғой. Whereas remembering though is that despite the progress made in air and the travel over last century, it has serious consequences for our environment. Serious consequences деп отырамыз бізде прям жесткие, серьезный outcome, яғни салдары бар environment үшін. It uses huge amounts of fuel, causing pollution, global warming деп тұр бізде. Pollution ластайды. Global warming дегенді білетін шығарсыздар, барлықтарыңыз уже ауа райы жыли бастайды, global warming әсер етеді. But it won't be long before these forms of travel become as safe for the environment as they are for people. Won't be. Болмайды. То есть, яғни жылы, safe емес, иә? То есть, environmental safe емес. Яғни, бұл жерде айтып тұрғанымыз бізде few hours туралы айтылмаған. Become safe деп тұр. Наоборот, safe емес деп тұр. It won't be деп тұр. Сондықтан да бізде severe penalties for our environment. Бізге severe деп отырғанымыз. Mild деген нәрсе бар, severe деп отырғанымыз бізде қатты penalties деп отырғанымыз бізде білесіздер. Penalty. Мысалы, бір нәрсе жасамай қалсаңыздар, сізге penalty бар деген, ол бізде сейчас жаза. Біздің жаза, яғни жаман, қатты жазаланып жатыр біздің environment, right? Біз айтқан кезде, немесе ол serious consequences болып жатыр, то есть нашар, мысалға, бағана айтып отқандар, pollution, ластайды, global warming апарат деген сияқты нәрселер. В общем, басқа сөздермен берген ғой, сіздердің сөздеріңіздің деңгейлерін көру үшін. Келесі нәрсе. Correct ending. The writer says that Wright brothers didn't realize, Wright brothers деген нәрсені іздеп алу керек енді, короче. Вот. Үлкен әріппен таңыз оңай. Екінші параграфтан іздеп тұр осыге. Didn't realize to what extent flying would develop. Байқамай қалды, қаншалықты күшті деңгейге жетеді, да? Жетеді деп байқамай қалды, ойламай қалды. Didn't know how to make advanced planes. Білмеді қалай жасайтын күшті плейнда. Самолеттар. Weren't the first people to become pilots. Олар бірінші адам емес. Completely failed. Failed to them, яғни making piloted flights.
Piloted деп отырмыз, яғни ішіне ұшқыш қондыратын нәрсені дұрыс жасамады, короче, fail болды. Провал болды. The pioneers of modern aviation history were the Dam brothers of the USA who made first successful piloted flight. Да, наоборот, мынау дұрыс емес деген сөз. Piloted flight деген қайсы? Failed деген дұрыс емес, короче. Whatever hopes they had for new invention, it is doubtful that they would have imagined how advanced the science of flying would become. New invention деп отырмыз, жаңадан ашылған нәрсе. It's doubtful деп отырмыз, бізде бұл күмәнді, that they could have imagined how advanced the science of flying would become. And they have imagined. Олар, яғни, даже ойламаған еді бұл нәрсені. Imagine болмаған еді деп дұрыс сіздерге. Imagine жасай алмады бұл нәрсе дұрыс болатындығына. Поэтому сіздерде олар білмеді қаншалықты деңгейге жететіндігін. Да? They didn't know how to make advanced planes. Олар жасады. Бірақ олар білмеді қаншалықты күшті деңгейге жететіндігін. Yeah? Doubtful, күмәнді, то, что олар білді деп. Күмәнді білді деген сөз, это значит, олар білмеді. Күмәнді емес, білмеді деген сөз. Okay? Текст. Қалғандары маңызды емес. Текст. Дальше. Біз тексті аяқтадық. Енді келесі нәрсемен жұмыс жасайтын болсақ. Match the sentence with the same meaning. Уже сізге vocabularyға арналған тапсырма ғой. Right? The weather will be nice tomorrow. We'll go to the... Нет, бұл жерде неге екен? Vocabulary плюс grammar. The weather will be nice tomorrow. We'll go to the mountains. Ауа райы күшті болады ертең. Біз барамыз. Тауға. Егер ауа райы күшті болса, біз барамыз тауға. If the weather is terrible, we won't go out емес. Бұл жерде именно mountain деп тұрған емес. Go out дегенсін далаға шығу, в общем, mountain емес. Сондықтан go out деген дұрыс емес. Екеуін біреуі. If we go out to the mountains, the weather will be nice. Біз mountainға барсақ, ауа райы күшті болады дейді. Біз барсақ емес, егер ауа райы күшті болса, біз барамыз ғой. If the weather is nice, we'll go to the mountains. Поэтому жауабы D болады. For болады. Келесі сұрақ. The weather is terrible, so we won't go out. Ауа райы жаман, сондықтан біз бармаймыз. Уже по факту айтты. Ауа райы жаман, біз бармаймыз. Ауа райы жаман, біз go outқа байланысты. Ауа райы жаман болса, біз бармаймыз. Ауа райы жаман болмағанда біз барушы едік деп тұр. То есть, яғни бізде жауабы екі болады. If the weather wasn't terrible, we would go out. Мына жерде mountain емес. Mountain туралы емес. Сол үшін бізде жауабы екі болады. Жаман болмағанда біз барушы едік. Ал сізде по факту қазір жаман, сондықтан да біз бармаймыз. Егер жаман болмаса, барушы едік. If the weather wasn't terrible, we would go out. Келесі. Match appropriate subject questions. What и who. Осы қайсысы немен болады? Subject questions, яғни what и who басталып тұратын сұрақтар. Speaks Brazilian, happened yesterday, did suggest playing, will you say to her? What happened? Не болды? What happened yesterday? Не болды? Yes, то есть бұл жерде what did happen емес, what happened. Просто не болды. Өйткені бізде бұл жерде subject question болып тұр, яғни subjectпен басталатын. Subject'ың өзі болып тұр жерде сұрақ, сондықтан да did керек емес, сразу what happened болады. И who? Who speaks Brazilian? Now, what дегеніміз? Now, who деп отырғанымыз? Who speaks Brazilian? Кім сөйлейді бразилианша? Бразилиандық тілде. В общем, who speaks Brazilian деп отырғанымыз? Бізде who does speak емес, who speaks. Бұл жерде who деп отырғанымыз, и так subject'ың рөлін атқарып тұр. Сондықтан да бізде бұлар екеуі subject question болады. Сразу did деген сияқты немесе auxiliary verb дейді ғой, қосымша сұраулы сөйлемдер қажет емес. Дальше. Match the correct quantifier to the sentence. Так, these games take up the time of the memory. Couple of
great deal of memory деп отырамыз, қыса алмайды ғой, память. Every deal, each couple, every deal, each couple, couple of емес, a great deal of. Ну, достаточно көп несін алады, memory алады. Бұл ойында память жақсы алады. Келесі. My friends don't play computer games. Дәл осы нәрселер бұл екеуі дұрыс емес сразу. A great deal отырамыз бізде көбінесе саналмайтын нәрселерге. Сондықтан да бізге couple of деген дұрыс болады. Couple of my friends don't play computer games. Ну, couple of my friends don't play computer games. Couple дұрыс дегеніміз бізде саналатын нәрселерге great deal of саналмайтын, сондықтан да бізде осы нәрселер дұрыс болады. Кейбір достарым, бірнеше достарым, то есть менде ойнамайды. Келесі. Match the suitable modal verbs. Do you want me to go to the theater with you? Сен барғанды қалайсың ба? Must, could, might, shall. Барғанды қалайсың ба? Егер де біреуге suggestion айтып тұрса, онда бізде қалайсың ба? Немесе сұрақ offer айтатын болса, бізде осы shall болады. Shall I go to the theater with you? То есть мен бірге барайын ба? Деп сұрақ қойып тұр, сізге offer жасап тұр. Немесе suggestion жасап тұр. Сол жерде offer жасағаннан кейін сізге бір деген дұрыс болады. Shall. I мен болады. Немесе we мен. Имейте в виду. Так, дальше sentence B. The students were allowed to use calculators during the test. Shall, must, could, might. Олар рұқсат берілді қолдануға. Shall деген емес, өйткені the students тұр. Must емес, қолдану керек емес. Қолдануға рұқсат берілді. Might десе, ол қолданса да possibility, то есть possibility, бірақ точно емес, белгісіз еще. Uncertainty туралы бұл. Сондықтан да бұл емес, сізде C тұрып. Олар қолдана алады. Қолданғысы келсе қолданады, қолданғысы келсе қолданбайды. Might деп отырамыз, ол uncertainty. Точно білмейсіз. Қолданады, қолданбайды. Okay? Might деп отырамыз. Might be, maybe, might be деген нәрселер. Осындай. I don't know, like possibility, uncertainty. However, could десе қолдана алады. Берілді, рұқсат, қолдана алады. Сондықтан жауап 3 болады. Келесі. Match the words to make correct collocation. Ask мен қайсы жүреді? Ask a question, ask a story, ask a few words, ask a secret. Ask a question. Сұрақ қою. Оңай, ask a question. Так, келесі. Sentence B. Tell a question емес, уже қойып қойдық. Tell a story, tell a few words, tell a secret. Secret айту. Tell a story айту, история айту. Tell a secret айту. Say sorry деген collocation бар бізде. Say a sorry емес, say sorry деген бар. Say a few words. Бірнеше сөз айта аласың. Say мен келеді, мына екеуі, на всякий случай, имейте в виду. Сізге say беріп қалса, айту. Say sorry, say a few words. Айту. Так, бірнеше варианттар дұрыс, бұл жерде айтап білесіздер. Так, the correct variants. Бұл жерде екі балдар біледі, естеріңізде бар болса. Did the guests stay? Are деген болмайды деппен. Where? Қайда? Қонды? Қалды, то есть. Which деген емес. Which did stay болмайды. How long қалды? Қаншалықты ұзақ қалды? Why қалды? Не үшін қалды? Whose did емес. Қайда қалды? Қаншалықты ұзақ қалды? Не үшін қалды? Келесі, correct conjunction. Немесе conjunctions. Had phoned me. Nope. Звондаса ғой шіркін дейтін болсақ. If only he had phoned me. Деп отырамыз, осы шіркін деген нәрсеге жатады. Қалғандары бізде дұрыс емес. Имейте в виду, окей? Так, бізде еще conjunctions деген тақырып бар. Бізде бұрында келген сұрақтардың базалардағы сұрақпен талқыланған осы conjunction тақырыбы бар. Егер де алғарыңыз келсе, 1 жыл бойына өте арзан бағада алсаңыздар болады. Еще speaking тегін беріледі. IELTS speaking. Оның өзі негізінен 30 мыңнан бастап. Имейте в виду. Conjunctions'тан әсіресе көбінесе қате кететін адамдар үшін. Келесі.
Korean немесе Koreans. Say it is never late to learn. Say деп тұр ғой, say емес, иә. Сондықтан say деген ба, people. Ана түсіміз. Келесі. The suitable modal verb немесе verbs. Advise you to visit the doctor. Бір адамға не айтсаң, совет айтсаң, ол бізде should. Басқа еще бір ought to should бізде advice, suggestions айтқыңыз келсе, совет айтқыңыз келетін болса, сіз осы should, you should go, you ought to go. То есть модуль вебтар қолданады. Кстати, модуль вебтар тоже бірі шіріп отырғанда ұқсайды. И плюс бізде телеграм-каналда осыған байланысты материалдар бар. Тегін имейте в виду. Қазірше осы, тыңдағандарыңызға рахмет, сау болыңыздар.